28-ші қысқы универсиада ойындарының өтуі күні сана күн санап жақындап келеді. Бүгінде төрткіл дүние көз тігетін дүбірлі сайысты 1 миллиардқа жуық көрермендер тікелей эфир арқылы тамашалайды деп жоспарлануда. Ал Алматы қаласындағы ең үлкен 24 мейрамхана спортшылар мен қала қонақтарын күту мүмкіндігіне ие болып отыр. Тіпті сала мамандары шетелден арнайы білікті аспаздар шақыртып, түрлі-түрлі тіл үйретін тағамдар әзірлемек. Айта кетейік, универсиада 2017 ойындарының өтуіне небәрі 5 күн қалды. 12 түрлі қысқы спорт түрінен өтетін сайысқа 57 мемлекеттің спортшылары қатысады. Қазір біз елімізде өтетін дүбірлі жарысты асыға күтіп отырмыз. Мейрамханамызда тікелей эфирде ойындарды көрсету біз үшін үлкен құрмет. Тек жерлестеріміз елдің намысын қолдан бермесін деп тілейміз. Біз өзіміздің тарапымыздан шетелден келетін қонақтарға арнап жаңа тағамдардың оннан аса түрін ұсынатын боламыз.